Қазақстандағы ең бір күрделі сот процесі аяқталды. Бүгін шекарадан заңсыз өткен деп айыпталған Сайрагүл Сауытбайдың ісі бойынша шешім шықты. Алматы облысы Панфилов аудандық соты Сайрагүл Сауытбайды Қазақстанда қалдыру туралы үкім шығарды. Яғни Қытайдан қашып келген қандасымыз Қытайға қайтарылмайды, түрмеге де қамалмайды. Сайрагүл Сауытбайды Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 392 бабының 1-ші бөлігімен кінәлі деп танып, оған 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 63-ші бабының ережелерінің негізінде тағайындалған бас бостандығынан айыру түрде жазасы шартты деп саналып, 6 ай мерзімге пробациялық бақылау тағайындалсын. Сауытбайға қолданылған күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы бұзылып, ол сот залынан қамаудан босатылсын. Сауытбайға Естеріңізде болса, Сайрагүл Сауытбайдың ісі өткен мамыр айынан бері қоғамдық пікірдің өзегіне айналды. Күйеуі мен екі баласы Қазақстанға келіп, өзі Қытайда қалып қойған келіншек түрлі тосқауыл кедергілерге қарамастан шекарадан жасырын өткен. Ол өзінің мұндай әрекетке шарасыздықтан барғанын айтты. Өйткені Қытай тарабы Қазақстанға жібермес үшін оны саяси үйрету орталығының құпия қызметіне алып жолын бөгеген. Ал заң бойынша мұндай қызмет атқарған адам басқа елге ешқашан кете алмайды екен. Сонымен бірге төл құжатын алып қойған қос қолыны мен өмірлік жары үшін басын тәуекелге тіккен келіншек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 392 бабы мен 1-ші тармағы бойынша айыпталды. Сот процесі өткен айдың 10-ында басталды. Бейшара ананың тағдырына қазақстандық және шетелдік қоғамдық ұйымдар мен белсенді азаматтар араласты. Істі айға жуық қараған судья Сайрагүл Сауытбайдың қылмысын онша ауыр емес деп бағалады. Біріккен ұлттар ұйымы балалар құқығы конвенциясын негізге алып, Сауытбайды екі баласынан, отбасынан ажыратпау үшін осындай шешім шығарған айтты. Әрі этникалық қазақ ретінде Қазақстан азаматтығын алуға құқы бар екенін айтып, Қазақстаннан шығарып жіберу жазасы тағайындалмағанын жеткізді. Қазірде Сайрагүлдің қорғаушылары Алматы облысы көші-қон полициясына босқын мәртебесін сұрап өтініш берген. Соның негізінде оған пана іздеуші мәртебесі беріліп, арнайы куәлік алған. Сайрагүл Сауытбай сот залынан босатылып, қиын сәтте қолдау көрсеткен көпшілікке алғысын жеткізді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және сол кісінің артынан ерке шыққан барлық әр қазақ менің жалғызым деп ұрандаған барлық ел жұртқа рахмет, ризамын, барақат. Менің елім өте, Қазақстан жасасын, менің осындай бірліктеріңіз тұрғанда, қаймағы пысылмаған берекелеріңіз тұрғанда, қазақ елінің ертеңі тіпті де гүлденеді, тіпті де жақсы болады, тіпті де нұрлы болады деп сенемін. Мәңгілген, ғұмыр ясын, біз сот залына кетейік.